Күшті. Сән. Мә, салонның атынан той бастаршы. Аш ес. Бейбілдірмен мөлдірдің сылығы. Мәсі. Осы қазір жинап әкелдім ба, не істедің? Күшті. Әне. Бүгінгі тойға сюрприз аяқысынан. Қуаныш құтты болсын. Барысты өнердегі ағасы кешіміздің арнайы қонағы Сәкен Майғазиев ағамызға қол соғып құрмет жасап қойыңыздар. Қош келдіңіз, көргенімізге бек қуаныштымыз. Ал енді жақсы тілек, жақсы ниет, осы той иелеріне бақыт алып айтылсын. Енді сол арнайы қадірлі қонақтарымыздан бастаған жөн көріп жатырмыз. Солай емес пе? Ретте солай шығар. Ал қош келдіңіздер, мархабат. Ассалаумағалейкум, құрметті тойға жиналған қауым. Құрметті Тойшыл қауым, баршаңызға үлкен рахмет. Өстіп, қуанышымызды бөлісіп, келіп отырғандарыңызға. Енді жаңағы Құдағи апа айтпақшы шақыру билетіндегі той иелері бейбарыс пен әсем дегенді көрген кезде бізде кәдімгідей қуандық. Өйткені бұлар да отбасы болып, семья болып, алғашқы тойларын жасап отырады. Алғашқы тойларын құтты болсын, тойдың басы болсын, Алла қаласа қуаныштан қуанышқа жете берейік. Өстіп, жаңағы немере тәтті дейді. Шынымен де Әбдірахман дүниеге келмей тұрған кезде мен де білмейтін тәтті екен. Сөйтсем шынымен тәтті екен. Енді шөберенің қандай тәтті болатынын Алла қаласа сөйтіп көрсете берсін. Ең бастысы үлкендеріміз аман болсын, шөберелері, немерелері өсіп жетіле берсін. Жаңағы Сәкен ағамды айтып отыр, енді жаңағы шапқылап кетсе таппай қалсаң деп. Қазақтың сөзінен де хабары бар, сазына қызмет етіп жүрген, қазақтың еліне қызмет етіп жүрген сіздей болсын деп. Жан-жағына жаңа кішіпейілдік жайлы айтып жатсыз ғой, кішіпейілдіктің өзіңіз символысыз аға. Сізге қарап жастар бой түзеп келе жатыр. Біздің де баламыз сіз сияқты болса, Құдай қаласа қайраткер болса, өзіңіз сияқты тақ жинақтай болып жүретін, барлық жерде әдемі болып жүретін, Сәкен серідей болса, біздің арманымыз жоқ шығар деп ойлаймыз. Сондықтан бар жақсы қасиетіңіз жұғысты болсын. Әулетімізде тек қуаныш той болсын, сіздерде той жұғысты болсын. Жақсылықта жүріңіздер. Көп рахмет.